күн, құрметті көрермендер, біз сұхбатымызды бастамас бұрын дұрысы мен бұрысын анықтап алсақ, облыстық әдістемелік психология қолдау орталығының Жаңақала ауданы бойынша әдіскер координаторсыз. Дұрыс. Еңбек өтіліңіз 15 жыл, оның 10 жылы әдіскер болып қызмет атқарсаңыз, 5 жылын балабақшада педагог психолог болып атқардыңыз. Дұрыс. Біліміңіз педагогика ғылымдарының магистрі. Дұрыс. Санатыңыз педагог сарапшы. Дұрыс. 2022 жылы Жаңақала ауданы білім беру бөлімінің құрмет грамотасымен марапатталдыңыз. Дұрыс. 2025 жылы облыстық әдістемелік психология қолдау орталығының алғыс хатымен марапатталдыңыз. Ол әдіскер үйлестіруші координатор, магистр, педагог психолог. Бүгінгі менің қонағым Дүйсенғалиева Әсемгүл Қадыржанқызы. Қош келдіңіз. Рахмет. Жалпы сізге қояр алғашқы сауалым, мен әдіскер үйлестірушімін деген сайысқа қатысып жатсыз. Осы сайысқа қатысудағы мақсатыңыз қандай? Өте жақсы, рахмет. Өте жақсы сұрақ. Бұл жалпы байқауға қатысудағы негізгі мақсатымның бірі кәсіби шыңдалу, осы кезге дейінгі атқарған қызметіме, тәжірибеме баға беру және жаңа бағыттар бойынша даму мүмкіндіктерімді айқындау деп айта аламын. Жалпы өзіңіздің жұмыс бағытыңызбен және әдіскер үйлестірушінің, әдіскер координатордың жалпы бір күндік жұмыс барысын таныстырып өтсеңіз. Жалпы жұмыс бағытым Жаңақала ауданы бойынша барлық білім беру ұйымдарындағы психологиялық қызметті ұйымдастыру, қолдау және әдістемелік көмек көрсету. Енді негізгі бағыттарымыз осы болса, бір күндік қызметіміз жалпы әдістеме кабинетінің әдіскерлерінің басқа мамандар сияқты 8 сағаттық жұмысы бар. Бірақ соның ішінде педагог психологтармен қызмет ететін әдіскерлердің уақыты шектеусіз деуге болады көп жағдайда. Себебі көптеген әртүрлі қиын жағдайлар болып қалуы мүмкін, ойламаған жерден. Сондықтан бұларда тек қана педагог психологтар емес, әдіскер үйлестіруші болғандықтан бұнда ата-анаға қолдау, оқушыға қолдау қажет болады. Сондықтан бұл кезекті уақытты күттірмейтін жұмыстардың бірі деп айта аламын. Жақсы, рахмет. Енді тәжірибелі маман ретінде педагог психологтарға және осы салада жүрген жас мамандарға қандай кеңес айтар едіңіз? Әріптестеріме ең бірінші сенім, сүйіспеншілік және сабырлық, міне нағыз педагог психологтың үш тірегі. Осы жолдан таймайық дегім келеді. Жақсы, рахмет. Сұрақтарымызға жауап бергеніңізге алғыс білдіреміз. Осы сайыста сәттілік тілейміз. Дүйсенғалиева Әсемгүл Қадыржан қызы туралы ой пікірімді жеткізгім келеді. Әсемгүл Қадыржан қызы өз ісінің нағыз шебері, жоғары жауапкершілікпен барлық өзіне тапсырылған міндеттердің барлығын атқара білетін, әріптестердің арасында татулықты сақтай білетін, бірлесіп әрбір жобаны жүзеге асыруда үлкен жауапкершілік танытатын маман деп мен есептеймін. Жаңақала ауданының білім беру саласында қызмет еткен шағында да көптеген жобаларды жүзеге асырды. Жүсіп Баласағұн атамыздың айтқандай, жақсы адам ғана жақсы басшы бола алады деген тәмсіліне сүйенсек, аудан көлеміндегі барлық психологтарды, педагогтарды, инклюзия саласының мамандарын бірлестіріп көптеген жобаларды, қызметтерді атқарды. Әсемгүл Қадыржанқызы жас маман ретінде әрқашанда өзіме бағыт бағдар беріп, қолдауын білдіріп келеді. Жалпы қандай сұрақпен шықсақ та үнемі байланыста боламыз. Әрбір қойылған сұрағымызға нақты және заңдылықтарын көрсетіп тұрып, жауап беретіні өзіме ұнайды. Әсемгүл Қадыржанқызын мен 15 жылдан бері танимын. Соңғы 10 жылда әдіскерлік қызмет атқарған кезінде біріккен көптеген шараларды жүзеге асырдық. Соның ішінде психологтардың ең күрделі салалардың бірі инклюзивті білім беру мамандарының біліктілігін арттыру. Курстары, семинарлар және байқауларын оздырдық, және осы жылдардың ішінде мен ол кісіні ізденімпаз, шығармашыл, талапшыл, жауапкершілігі мол және стратег маман ретінде таныдым. Әсемгүл Қадыржанқызы, сізге шығармашылық табыс және тың идеяларды тілеймін.